Құрметті көрермен, хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдан ақпаратты сазды бағдарламасы. Студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Таныстыра кетей, Жадыра Аманғали қызы, төтенше жағдайлар департаментінің төтенше жағдайларды жою басқармасының бас маманы. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Микрофон қайтсаңыз, иә, бізде микрофон бар, иә. Иә. Қалай келдіңіз, көңіліңіз қалай? Енді өзіңіздің салаңызға, өзіңіздің жұмысыңызға қатысты сұрақтарды бүгін хабар барысында қоятын боламыз. Бенде бірінші сауал осы құтқарушылардың қысқы маусымға дайындығы қандай деңгейде, қандай дайындықтар жүріп жатыр, қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазір? Иә, дұрыс айтасыз. Қазір міне әне-міне дегенше қыста келіп қалды. Енді қыс кезі біздің өзіміздің өңірдің климатына қарасақ, күрт бір күн қазір күн шығып тұрса дереу боран соғып, жаңағы түрлі жағдайлар болуы мүмкін, иә, бірнеше сағаттың ішінде өзгеріп кетуі мүмкін. Осыған байланысты осы қыс басталардың алдында біздің осы департамент мамандары осы дәл осы қыс уақытында болатын түрлі төтенше жағдайларға әрқашан дайын болады. Қазіргі кезде бүкіл осы бұған арналған жеке құрам, мысалы үшін қыс кезіндегі төтенше жағдай дегеніміз көбінесе жолда болатын жағдайлар ғой. Бұған жаңа 1500-ден астам жеке құрам дайындықта тұр, 800-ден астам техника. Жаңа бұл енді бұл біздің ғана техникамыз, бұл жерде әрбір өңірдегі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жаңа осы жолдың жағдайларын бақылайтын, оның ішінде қар тазалайтын техникалар, тағы да басқа жаңағы жолда алған адамдар болатын болса, оны эвакуация жасайтын техникалар осындай жоғарғы әзірлікке келтірілген. 100%-ға дайын деп айтуға келе ме? Айтуға болады, иә. Енді қазіргі мезетте облысымызда осы қыс мезгіліне дайындаған, яғни әзірлеген қанша жылыту пункттері бар, және жалпы әзірленіп жатыр ма? Осы сауалға жауап беріп өтсеңіз. Иә, жалпы біздің осы облыс бойынша қазіргі таңда 7 осы жылыту пункті бар. Оған қоса 15 дәмхана жолда бойындағы кафе дейміз ғой, тамақ ішетін жерлер, олар да осы жылыту пунктінің рөлін қызметін атқара алады. Бұл жерде жылыту пункті дегеніміз, енді бұл жерде адамдар жалпы халық қайта кету керек, бұл әлгі қонақ үй сияқты бүкіл әлгі жағдай жасалған емес, бірақ та бір 2-3 сағатқа арналған, мысалы үшін далада тоңып қалмас үшін арналған жаңағы уақытша баспана десе көп болады. Ол жерде мысалы үшін кішкене демалуына болады, мүмкін су ішіп жаңағы шай қайнатып алса да болады. Сондықтан да біз үнемі айтамыз, алыс жолға шығатын кезде өздеріңізбен бірге міндетті түрде біраз болсын азық түлік алып жүрсеңіздер, жаңағы термосқа құйып шай алыңыздар, немесе жылы заттар алыңыздар деп жатамыз. Бұл енді кез келген уақытта қажет болуы мүмкін. Ал ол жылыту пунктінің ішінде онда осы тоңып қалмас үшін енді ең бір ұсақ түйек сондай бір жағдайларды қарастыруға не жасалған жағдайлар. Бірақ та кейбір адамдар енді арасында түсініспеушілік болып жатуы мүмкін. Біз жолда қалдық, бізде тамақ бермеді, бізде ананы бермеді, бізде сөйттім дегендей әңгіме болып та жатады ондай енді расында да. Бірақ та ол жер дегенмен де ол жер ең бастысы адам жаңағы суықта қатып қалмас үшін бір уақытша бір жаңағы табиғат құбылысы бір басылғанша дейміз, тынышталғанша уақытша орны. Иә, енді сіздердің негізгі жұмыстарыңыз аман адамның жаңағы жанын аман алып қалып оны құтқару ғана. Ол жерде сізде бір демалыс орны емес, жаңағы шипажай емес, күтіп алуындай бір қызмет көрсететін. Осымен шатастырып алмау керек. Иә, осыны шатастырып алмау керек. Және де осы біз енді өзіміздің бастан өткен оқиғалар десе де болады. Кей кезде осы жолда қалған кезде көліктерімізді шығарып беріңіздер, немесе тағы бірдеңе деген болып жатады. Бірақ та біздің ең басты мақсатымыз бұл адам өміріне аман алып қалу. Сондықтан да құтқарушылар барған кезде ондағы адамдарды осындай жылыту бекеттеріне немесе жақын маңдағы ауылдарға жеткізуге міндетті. Осындай ұсыныстарды ал бір кей жағдайларда болады, адамдар жоқ, біз көлігімізді тастамаймыз, осы көлікте отырамыз деп. Бұл енді қатты аяз кезде немесе бүкіл боран соғып жол жауып жатқан кезде ол енді өздеріне де өте үлкен қауіп төндіруде. Көлігін өз өмірінен артық көру бұл үлкен бір қателік. Немесе айтып жатады, біздің көлікті мына қарға батып қалса осы жерден сүйреп шығарыңдар, шығармадыңдар деген сияқты. Бұл жерде ең бірінші не, осы адам өмірін аман алып қалады.
осы мамандар мен қарапайым адамдардың арасында түсінбеушіліктер болып тұрады арасында. Енді түрлі адамдар болады ғой. Кейбір адамдар хабарламаға қарамай жолға шығып кетіп жатады да кейіннен әлеуметтік желіде сіздерді бір сын қалып жатады. Оларда байқап жатамыз. Енді түрлі жаңа айтамыз. Табиғаттың құбылысы ма? Қазір енді бізге мысал үшін үнемі мына қазгерметтен ақпарат алып отырамыз ғой, ауа райының болжамы бойынша. Оның ішінде дауылдық ескертулер болады. Біз дауылдық ескертуді алған кезде бірден бізде мына инстаграм парақшамыз бар, ол өте белсенді жұмыс істесе болады. Сайтымыз бар өзіміздің жеке, осы бүкіл мемлекеттік органдардың, және сонымен қатар міне смс хабарлама келіп жатады ғой. И осы жерде тағы бір айтатын, бізде дәрмен деген қосымша, жаңағы осы телефонға жүктеуге болатын арнайы қосымша бар. Бұл жерде ақпарат, мысалы үшін кейде бізде смс хабарлама бір-екі сағат кешігіп қалуы мүмкін, иә. Ал бізде осы дәрменге ақпарат бірден бізге келіп түсе салысымен түседі, және осы инстаграмда бірден шығып отырады. Сондықтан кез келген адамға бұл жерде тек қана жолдар ғана емес, бұл жердегі мектепте сабақ болмайтын кез болып жатады, иә, осындай жағдайлар, тағы да бір түрлі бір төтенше жағдайларға байланысты бүкіл адамдарға ақпарат тез тарату қажет болған кезде осы қосымшаға бірден жедел түрде салынып отырады. Ол енді сіз дереу осы хабарламаны алып отырасыз, өзіңізге қажетті функцияларын таңдап, жаңағы хабардар болуға болады. Иә, 112 нөмірінде. 112 нөмірі болады. Бірақ та қазір кейде енді осындай бір өте бір қарбалас жағдайда 112 номер өте бір көп қоңырау түскен кезде ол жерге айтып жатады, сізге қоңырау шалу мүмкін емес деп. Енді бір уақытта мысалы үшін жан жақтан кеп түскен кезде ондай да жағдайлар болады. Себебі ол енді техника желі соған байланысты, сондықтан да енді осындай жағдай. Иә, енді келесі кезекте осы шығыс Қазақстандағы бір ең қауіпті қыс маусымында қауіпті бір автожолдарды атап бере аласыздар ма? Осы біз әлеуметтік желіде жақында осы Күршім мен Өскеменнің арасындағы жолда түрлі апаттардың болып жатқанын байқадық. Негізінен қай жолдарда барынша абай болған дұрыс? Енді біздің жаңағы айттық қой, біздің өзіміздің өңірдің өзі климаты. Бізде қысымыз да қатты болады, қарымыз да енді молынан жауады. Енді дәл осы трасса мысалы үшін қауіпті деп айта алмаймын, себебі әр трассаның өзінің қаупі бар. Мысалы үшін енді Алтай трассаны екі ортадан алатын болсақ, ол жерде серпантиндер жатамыз, иә. Ол жерде, иә, мысалы үшін енді ол жер негізгі деп айтамын, оның мысалы үшін серпантиннің өзі жүру өзінің ерекшеліктері бар, иә. Ол жерде мысалы үшін кішкене тайғақ болатын болса, немесе тағы да бір жағдай, өте бір кішкене ғана жер болса да, бір сондай түрлі жағдайлар өзімізде көріп жүрміз ғой. Солай айтсақ, мысалы үшін Алана Күршім трассасын алатын болсақ, ол жақта да қазір өзіміздің ғумыш бар дейді, иә. Ол жерде де мысалы үшін жазық жерде жел болып, жаңағы болмай тұрып, боран болмай тұрса да, Алана ғумыштың ішінде түрлі боран соғып тұруы да мүмкін. Сондай түрлі жағдай, иә. Енді көшкін түсу қаупі ол да бар біздің. Ол енді мысалы үшін көбінесе мына осы ең бір жалпы біздің облысымызда 300-ден астам осы көшкін түсу қаупі бар орындар бар. Оның ішінде барлығы елді мекенге қауіп түсіретін емес, бірақ осындай елді мекенге, жолдарға қауіп түсетін жерлерді біздің қасиелден қорғау қызметі осы қыс кезінде өте бір ерекше назарға алып, күшейтілген режимде жұмыс істеп отырады. Олардың мамандары күнделікті осы қардың түсу қалыңдығын, олардың жаңағы ауа райының өзгерісіне байланысты өздерінің бір белгілері болады ғой. Мысалы үшін көшкін келген күнде түсе қалмайды, ол мысалы үшін бір аяз болып, бір жылып қалатын кезге келгенде жаңағы өзі қардың өзінің осы арадағы бір кезеңде болады, қасиеттері болады екен, иә. Осы сол бойынша соны есептеп, осы жерде болуы мүмкін деген сияқты өздері қауіп болған кезде оны арнайы шығып жару жұмыстарын жүргізіп отырады. Сонда енді атап өтсек, біздің шығыс Қазақстанда осы 300-ге жуық осындай қауіпті көшкін түсу аумақтары бар. Енді келесі сауалымыз дәл осындай жолдарға, табиғи жаңағы апаттар деп жатырмыз, табиғи ауа райының қолайсыздығына бірінші мезетте жүргізушілер көліктерін қалай дайындау керек, қандай кеңес берер едіңіз? Бұл ретте енді жүргізушілерге ең бір басты мақсат, қазір кез келген адамға дейміз,
қандай да болмасын жолға шығар кезде міндетті түрде ауа райын қадағалаңыздар деп айтамыз. Жаңа ол үшін біздің жаңа айттық дәрмен қосымшамыз бар, SMS хабарлама немесе біздің Instagram парақшамыз бойынша осы дауылдық ескертуларды хабарлаған кезде оған немқұрайлы қарамау керек. Ең бірінші. Кейде болып жатады енді ой, ондай айта береді, мүмкін өтіп кетеміз, түгетпейтін шығар. Көлігіне сенімді адамдар болады. Көлігіне сенімді болады. Енді бір жағдайларда болады, енді бару керек, шығу керек, сондай бір түрлі болады ғой. Ол кезде енді көлігіңізді жаңағы тағы бір дұрыстап тексеріп, міндетті түрде осы қосымша тағы да жанармай құйып алу керек, толтырып. Міндетті түрде қазір біз телефонмен қолданамыз, оған жаңағы қосымша қуаттағыш дейміз ғой, зарядник дейміз. Соны міндетті түрде алсын дейміз, жаңа трос дейміз, мүмкін машинаңыз батып қалатын жағдай болса, күрек, жаңа қолшам, бұл қарапайым заттар ғой енді. Кейде болады енді, тағданды, тағы қосымша жылы киім, міндетті түрде термоспен шай алып жүріңіздер, егер де сіз осы жақын маңда ауыл ештеңе болмайтын болса, өзіңізге бір сақтаудың бір амалдар ғой. Сонымен қатар жаңағы осы жолда қалған кезде бір қарапайым белгілерді білу керек. Мысалы үшін машинаңызды қойған кезде, боран соғып тұрған кезде желге қарсы қоймау деген бір жағдайлар болады. Содан кейін уақ-уақ жаңағы есігіңізді ашып, жаңа сыртынан қар борап жабылып өзіңізді өзіңіз тұтқын болмас үшін осындай жағдайларда шығып арасында тазалап қар маңайдағы ашылатындай. Содан кейін ана машинаның түтін шығатын жерлеріне кейде әгі қар мүмтеліп қалмайтындай жағдай, сол жағдайларды ақырындап қарап жаңағы отыру керек. Содан тағы бір осы бізде құтқарушылардан бір кеңес айтады, тіпті түтік боранның ішінде қалатын болсаңыз, өзіңізбен бірге бір жарқын түсті, бір қызыл, бір жарқын сары дейміз бе, сонда көзге түсетін бір материалды алып машинаға есікке байлап жаңағы қойсаңыз, если сізді іздейтін болса, міндетті түрде бір белгілі біліп, ол қандай бір түтік болса да көзге көрінеді ол жаңа. Жаңағы есікке қысып, есікті жаба салсақ та болады. Иә, сөйтіп те қойса болады. Ең бір соның кейін осы кез келген жерге жолға шыққан кезде, шамамен осы уақытта келем деп, сіздің туыстарыңыз, таныстарыңыз міндетті түрде бізге ол дұрыс. Себебі сіз осы уақытта келмей жатсаңыз, сізді іздейтіндей болу керек. Иә, осы уақытта шықтым, шамамен осы уақытта жетемін деген сияқты. Иә, бұл енді кез келген, мысалы үшін жолға шыққанда болсын, немесе бір тағы бір демалысқа шыққанда болсын, әрқашан айтатын жағдай. Және біздің осы Инстаграмда үнемі қазір роликтер қазір дайындап жатырмыз. Ең бір қарапайымыз, көлікті қалай дайындау керек, не істеу керек, не алып шығу керек деген сияқты. Иә, келесі сауал енді, егер де адам жолға шығып кетіп, жаңағыдай қауіпті жағдайға, төтенше жағдайға тап болып қалған кезде не істеу керек? Сол туралы сіздерге қалай жүгіну керек? Барлығына тап енді жаңағы жолға шығып кетіп өстіп, жаңағы боранның ішінде қалып қойды дейді, иә? Ең бірінші енді 112 номеріне хабарласуға тырысу керек. Қазір бізде телефон байланысы көп жерде осы қойылып жатыр, иә. 112 номеріне хабарласқан кезде сіз осы сол тұрған ауданның жаңағы осы төтенше жағдай бөліміне қоңырау келіп түседі, және сізге міндетті түрде көмек барады. Бірақ та ол жерде кішкене бір сабырлық таныту керек дейміз бе, сіз не болса да мысалы түтек боран кезінде өзіңіз сыртқа шығып жол іздеймін деп ол жерде тырыспау керек. Себебі бір мына тұрған сияқты, иә, қол созым жер сияқты, соның арасында жаңағы түтік боранның ішінде түк көрінбей тұрған кезде адасып кету өте оңай екен негізі. Сол себепті тұрған мысалы көлігіңізден шығып қайталанып көлігіңізді таба алмай қалу жағдайлары да болуы мүмкін. Бұны әрқашан есте сақтау керек, және осы хабарлап хабары беріп сіздің тұрған жеріңізге енді шамалап болсын жеріңізді айтсаңыз, сізге көмек келетін міндетті түрде осы тосу керек. Иә, тағы бір сұрайын дегенім, ол сіздерге қоңырау түскен кезде ол қай жерден, қай аймақтан шалынып жатқаны көрсетіліп тұра ма сіздерде? Мысалы үшін жаңа айттым ғой, 112 деп қоңырау шалған кезде, мысалы үшін сіз егер де мына күршім трассасы дейміз ғой, 13-тің ішінде болсаңыз, ол жердің қоңырауы қай жаққа, мүмкін ол Самар жаққа түсуі мүмкін, немесе егер де ол күршім жаққа жақын болса, сол жақтың несіне түсуі мүмкін. Осы шекарада деген. Осы шекарада, иә. Ол өзінің
байланыстың таралу аумағына байланысты ғой, сол жердегі номер хабар түседі сол жерге. Иә, Жадыра Аманғалиқызы, келгеніңізге көп-көп рахмет. Дегенмен енді бізге берілген уақыт шектеулі, осылай келіп ақпаратпен бөлісіп біздің көрермендерді ақпаратпен жаңа құлақтандырып жатқаныңызға тағы бір алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде студиямызда қонақта болған Жадыра Аманғалиқызы, бас маман жаңағы төтенше жағдайлар департаментінің төтенше жағдайлармен күрес басқармасының. Келесі кезекте тағы бір Айдарға кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар.